Қазақстанның Қытайға көмір экспорттау жоспары орындалмай қалуы мүмкін. Себебі бұл жоба экономикалық жағынан тиімсіздігін көрсетуде. Мұндай эксклюзивті ақпарды арнамызға индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі берді. Қара металлургия және көмір өнеркәсібі басқармасының бас сарапшысы Саят Исатовтың айтуынша, транспорттық тасымалдау құны тым қымбатқа шығып тұр. Жалпы үкімет қатты отынды үш бағыт бойынша экспорттауды қарастырған: Ресейге, Ресей арқылы Еуропаға және Қытай транзитімен Шығыс Азияға. 2019 жылы Қазақстан 111,1 миллион тонна көмір өндірсе, соның 28,1 миллионы экспортқа жөнелтіліпті. 57,2 миллион тоннасы кәсіпорындарға жіберілсе, коммуналдық қажеттілікке 11,4 миллион кеткен. Қазір резервте 14,4 миллион тоннасы бар. Бірақ Қытай өзі негізгі көмірді тұтынушы болғандықтан және Қытайға алып барған жөнелген көмір соңында бағасы бәсекеге қабілеттілігі төмен болып шығады. Яғни транспорттық тасымалдау шығындары жоғары. Қытайға алып келетін Индонезия, ары қарай Австралия көмірлеріне қарағанда біздің Қазақстан көмірлері бәсекеге қабілеттілігі төмен болады. Бірінші қаңтардан бастап көмір бағасы да қымбаттағаны белгілі. Мәселен, Қазақстан өндірісінің 40%-ын құрайтын Богатырь көмір компаниясы тауар құнын 9,9%-ға, яғни 192 теңгеге көтерді. Қазір кәсіпорын жылу электр станцияларына бір тоннасы үшін 2133 теңгемен жөнелтіп жатыр. Бұған дейін тоннасы 1941 теңге болған. Сарапшылар мұны арты алдағы күзден бастап жылу мен электр тарифінің өсуіне әкелетінін болжайды. Комитета регулирования естественных монополий. Табиғи монополияларды реттеу комитеті әзірге тарифті көтеруге жылу электр станциялардан өтініш түспегенін айтады. Бірақ меніңше көмір бағасының 10%-ға өсуі жылу ақысын 4%-ға дейін қымбаттатуына әкелуі мүмкін. Бұл шығынның барлығы алдағы 5 жылға бекітілетін бағдарламаға есептеп кіргізілуі тиіс. Келер жылу маусымына дайындық барысында бұл толық белгілі болады.